Өткен аптада ғана Жеңісхан Төре «Бизнес по-казахски» фильмі жайында арнамызға келіп айтып берген болатын. Кино түсіремін деп қолы босамаған режиссер енді әншілік өнеріне қайта кірісуде. «Билеп ал» деген әніме әлі сол тай-тай басып әлі келе отырмын. Сондықтан анау кино болды, анау болды, жайлар болды, жұмыстар болды. Сондықтан енді ала берсе қазір соны жазу үстіне бастайық деп отырмыз. Әніне билеуге шақырған Жеңісхан бұл туындысы халыққа ұнайды деген сенімде. Өзіміз 30-ға келгелі кішкене 30 жинап ой жинаған ән деп ойлаймын, сондықтан ән ұнайды деп ойлаймын. 30-ға келіп жазған әннің жанры бұрынғы бағытынан өзгерек. Точно R&B емес, попса емес, бір енді фанк-рок деп те айтуға болады, бір поп-рок деп айтуға болады. Рок жанрындағы ән жуық арада шықпайды. Өйткені оны тыңғылықты дайындап болған соң ғана ел назарына ұсынады. Жеңісханның болжамы бойынша ол жаңа жыл қарсаңында шығады. Одан кейін бейнебаян да түсірмек. Енді бейнебаянсы қалай жаңа енді орысша айтқанда сапожник без сапог деп, конечно, бейнебаян оған ойластырамыз. Бейнебаян келер жылы жарыққа шығады. Ендеше ой түйіп жасаған туындысын асыға күтеміз.